Таңғы жүгіріспен біздің бүгінгі кейіпкеріміз Айдананың жаңа күні басталды. Ол бүгінгі күні нақты жоспарлап қойған. Өткен Айдана үшін әр минут қымбат. Бүгінге жоспары қандай дейсіз ғой? Бүгінгі жоспары осы ғана. Деп ойлап қалмаңыздар. Бұл тек түске дейін бітіруі тиіс шаруалар. О, міне, Айдананың нақ өзі. Жарайт, асығыс шар, жолынан қалдырмайық. Айтпақшы, Айдананың сүйіктісі бар. Есімі саясат. Түрәлпеті келіскен, бір қарағанда жаман жігіт емес. Тек аздап, уақытын зая өткізетіні болмаса. Естеріңізде болса, бұл Айдананың жаңа күні басталған уақыт. Ал саясат үшін? Жаңа күн енді басталмақ. Сағат 3-ке 5 минут қалды. Сағат 3-те Айдана мен саясатты сұхбат алуға шақырғанмын. А, не, Айдана да келе жатыр. Әдеттегідей тура уақытында. Айдана, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Ал саясат? Саясат әлі жоқ. Мүмкін автобус аялдамасында тұрған болар. Жо-жо-жоқ. Жұмыстан қол семей жатқан шығар. Жарайды, маңызды емес. Одан да Айдана тыңдайық. Айдана, барлық жоспарлаған ісіңізді орындап үлгересіз ба? Иә, әрине, мен барлық жоспарларымды орындауға тырысам. Бүгінге шамамен 15 шақты шаруаларымды бітірдім. Әлі де біраз шаруаларым бар. Негізі осы шаруаларымды бітірмесем, өзімнің көңіл күйім түсіп, күнім сәтсіз болған сияқты көрінеді. Басқа сұрақтарыңыз болса, мен кете берейін, сағат 4 болды. Бұл ретро саябағы. Жастардың сүйікті демалыс орны. Мұнда Айдана мен саясаттың біз күткен кездесуі болмақ. Әдетте кешігіп жүретін саясат бұл жолы уақытында кел. Оның бұл өзгерісі үнемі уақытпен жүретін Айдананың ықпалы болар. Мүмкін махаббат шығар, кім білсін? Жоқ, неге? Асықпағандық ұнайды маған. Не істеймін асығып? Таңертең асықпай ұйқыдан тұрам, ұйқымды қандырып, күш қуатын толы болып жүрмейін бе шаруаларымды бітіріп. Өмірім алда емес пе, үлгерем ғой әлі бәрі, бәрі де алда. Өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, Айдана мен саясат бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Айдана үшін өмірінің әр минуты қымбат болса, ал саясат уақыттың қадірін білмейді. Соған қарамастан, екеуінің ортақ қызығушылықтары көп. Ендеше жұптары жазылмасын дейік. Әлия Әбішқызы, Сұлтан Сағымбаев, Арайлы таң.